Өскеменде Қазақстан халқының бірлігі күніне орай ауқымды мерекелік шара өтті. Таң атысымен қала тұрғындары үшін түрлі концерттік бағдарлама ұсынылды. Сондай-ақ қолөнер бұйымдары мен сурет көрмесі мерекенің көркін қыздырды. Бірінші мамыр ел тұрғындары үшін ұлық мереке. Күннің шуағы төгілген берекелі күнде қала халқы мен қонақтары Етна ауылда бас қосты. Дүбірлі думан мен Қазақстан халқының бірлігі күнін атап өтті. Қазақстан халқы бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін ырыс пен ынтымақты, татулық пен келісімді дәріптейтін бүкіл қазақ елі үшін аса маңызды күн. Біріміз бір шаңырақ астында тату тәтті бейбіт өмір сүріп келеміз. Мұның барлығы халқымыздың бірлігінің арқасы. Мерекелік кеш бір шаңырақ астына шоғырланған өнер иелерінің мың бұралған биімен басталып, әсем әнмен жалғасты. Жалпы халықтық мейрамда дәстүр мен салтқа толы түрлі көріністер көрсетілді. Өскемен қаласында этнопаркта барлық мәдени топтармен, ұжымдармен, ұжымдардың қатысуымен, этнобірлестердің қатысуымен мереке ұйымдастырылуда. Бұл мерекеде біздің этномәдени бірлестер өздерінің өнерлерін көрсетті. Түрлі үй жабдықтары, тұрмыстық бұйымдар, әшекейлер сынды қолөнер бұйымдары да мерекенің көркін қыздырды. Өскемен қаласының тұрғындарын және қала қонақтарын бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін мерекеге орай өзіміздің үлкен осы этнопаркімізде мерекелік шара өтіп жатыр. Соған жәрмеңкеге өзіміздің қолөнерлерімізді алып шықтық. Бүгінгі жәрмеңкеге мен өз қолыммен жасалған заттарымды әкелдім. Гүлдерден жасалған шамшырақтардың түр түрі бар. Өскемен қаласының тұрғындары мен қонақтарын мерекемен құттықтаймын. Сондай-ақ көпшілік назарына мұражай жәдігерлері мен сурет көрмесі ұсынылды. Мына жерде 12 сурет қойылған. Бұл балалардың дипломдық жұмыстары, көркем сурет бөлімінің балалардың өздерінің шығармашылық ойдан құрап, ешқай жерден көшірмеген өздерінің ойындағы жұмыстарын композициялық түрде көрсеткен жұмыстар. Мерекенің басты мақсаты өскелең ұрпақты достық, бір-біріне деген құрмет пен отан сүйгіштікке тәрбиелеу, ұлтаралық қарым-қатынасты нығайту. Шынар Дүйсенғали, Мирас Қатұлы, Алтай Ақпарат.